Әбілмансұр Әбділқайыр бала кезден шахмат ойына қатысады. Сөзінше ол талай рет қалқаралық. Спортқа жаны құмар азамат бүгінде жоғарғы оқу орында білім алатынын айтты. Оқумен қатар шахмат ойынын қатар алып жүрген Әбілмансұр Әбу-Дабиде өтетін жарысқа дайындалып жүр екен. Алға қойған мақсаты да биік. Мен осы шахматқа анама келді, соған ризамын және келешекте Карлсон сияқты мықты шахматистермен ойнауға үмітім бар. Келешек жарыстарының арасында Абу-Дабиға баратын жарысым бар. Мықты жарыс бұл. Және со жерде орын алуға тырысамын. Шахмат жарысына жалпы 125 ойыншы қатысты. Олар екі топқа бөлініп, санат-санатымен бақталасты. Яғни 60 жастан асқандар 7 турда бақсынаса, жастар 9 тур бойынша ойын көрсетті. Айта кету керек, бұл додада шахмат ойыны швейцариялық жүйе бойынша өткізілді. Қатысушылардың саны өте көп. Бүгін халықаралық шахматшылар күнімен құттықтаймыз. Бұл жарысқа біздің қаламыздың көптеген мықты шахматшылары және басқа да аудан, қалалардан келіп атқан қатысушылар бар. Ең үлкен қатысушыларымыздың Ни Алик Сергеевич, бұл кісі 37 жылғы, және жас қатысушылар 5 жасар, 6 жасар шахматшылар да бар екен. Жалпы жарыстың мақсаты бұл біздің қаламыздағы шахмат өнерін насихаттау. Бұқаралық сипатта көптеген біздің әлемдік ареналарда біздің шахматшылардың ізбасарларын дайындау. Және бүгінгі халықаралық шахмат күніне орайластырған мерекеге байланысты болып отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай турнир шаһарда алғаш рет өткізіліп отыр. Ал жеңімпаздарға арнайы сыйлық қарастырылған. Ал аталған шахмат бойынша турнир алдағы уақытта да жалғасын табатын болады дейді. Нұргүл Жолымбетова, Айбек Бекбаев, Нарньюс.